Баршаға сәлем! Осындай тоқылған видео және фотоларды қалай жасаймыз? Ол үшін Geminiге барамыз. Барғаннан кейін «Создать изображение» дегенге басып, галереяңыздан кез келген бір фотоны таңдап аласыз. Одан кейін өзіңіздің сақтап қойған промптты копировать етіп әкеліп, осы жерге қоятын боламыз. Сәл ғана күтеміз. Кішкенеден кейін осы фотоны тоқылған жіптермен, осындай мақтамен әдемі қылып жасап беретін болады. Енді осы фотоны сақтап алып, ары қарай қозғалтатын боламыз. Ол үшін Grok деген программаға кіреміз. Жоғары жағында Imagine дегенге барамыз да, осы фотоны әкелеміз. Ары қарай өзі загрузка жасайды. 100%-ке жеткеннен кейін осылай қозғалып ойнайтын болады. Дәл осылай кез келген фотоларыңызды жасап алыңыздар. Мінекей, мынау біздің ауылдан кіреберіс, ауылға кіреберіс жер.